Жетісу облысында 463 дауыс беру учаскісі ашылды. Солардың біріне аймақтағы меншікті тілшіміз Шыңғыс Қалиден барды. Ол қазір бізбен тікелей эфирде байланысқа шығып тұр. Шыңғыс, қайырлы таң. Өз таңдауын жасаған тұрғындар бар ма? Жұрт енді келіп жатқан болар. Қайырлы таң, Марал. Біз қазір Талдықорғанның төріндегі мәдениет үйінде орналасқан нөмірі 389 дауыс беру учаскесінде тұрмыз. Бұл жерде таңғы сағат 6:30-да қоғамдық бақылаушылар тіркеліп, біздің көзімізше мына бюллетен салатын жәшік пломбланды. Ал сағат 7-де әнұранымыз шырқалып, ресми түрде ашылды. Содан бастап тұрғындар келе бастады. Сөйтіп, өз таңдауын жасап, азаматтық ұстанымын, пікірін білдіріп жатыр. Көпшілік үшін мынандай жеке кабинкалар орнатылып, мүмкіндігі шектеулі жандарға да қолайлы жағдай жасалған. Ал зағип жандар үшін мынандай Брайль қаріптерімен жазылған нұсқамада әзірленіп отыр. Жалпы үйден дауыс берем деушілер үшін де арнайы комиссия қарастырылған. Менің қасымда қазір учаскелік комиссия төрағасы Әділжан Нүсіпжанұлы тұр. Әділжан мырза, осы учаскеге неше адам тіркелген? Қайырлы күн, құрметті жерлестер. 389 учаскесінде 2454 адам тіркелген талдықорғандық. Сондықтан да қазіргі таңда сайлау учаскеміз өз дәрежесінде жұмыс атқарып жатыр. Халық ақырындап өз дауыстарын беріп жатыр. Сұхбатыңызға рахмет. Жалпы жаңа атап өткендей, Жетісу облысында 463 дауыс беру учаскесі жұмыс істеп жатыр. Оған 442 мыңнан аса адам келіп дауыс береді деп жоспарланған. Референдумның заңға сай өтуін 1400-ден аса қоғамдық бақылаушы бақылап жатыр. Марал, мендегі бар мәлімет осы. Күні бойы жаңа ақпараттармен бөлісіп отыратын болам. Ақпаратыңызға рахмет. Жетісу облысындағы дауыс беру учаскісінің бірінен бізбен тікелей байланысқа шыққан Шыңғыс Қалиден болды.